Аллақтың айы мұхаррам Аллақтың айы мұхаррам ол хижра күн түзбесі бойынша жылдың ең алғашқы ая. Әрі ол Аллақ тағала өз кітабында «Инна әддәті шүхури үнді Аллахи үтіна әшара шағыран фи китабилләхи яума қалақас сәмәуәтсі вал арба, минха арбаатун хұрум» расында аллаһтың алдында ол көктер мен жерді жаратқалы бері аллаһтың кітабындағы айлардың саны 12. бұлардан төртеуі құрметті айлар деп атап айтқан төрт қасиетті айлардың бірі болып табылады әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам баяндағандай олар зүл қағда мухаррам және ражаб айлары әрі осы айдың ұлы мәртебесіне пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам оны құрметтеп және ұлықтап аллахтың атына қосып аллахтың айы мұхаррам деп атағаны да нұсқайды абу хурайрадан аллах оған разы болсын аллаһ елшісінің саллаллаху алейхи уасалам былай дегені жеткізіледі рамазаннан кейінгі ең жақсы ораза бұл мұхаррам айындағы ораза ал парыз намаздарынан кейінгі ең жақсы намаз бұл түнгі намаз әрі бұл айда басқа да құрметті айлардағыдай зұлымдық жасауға қатаң тыйым салғандығы бекітілген өткені аллах тағала былай деді. ендеше бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер тіпті зұлымдық басқа айларда да тыйым салынған болса да өйткені ибн аббас аллаһ ған разы болсын ендеше бұл айларда өздеріңе зұлымдық етпеңдер деген сөздердің тәпсірінде былай деген яғни айлардың барлығында содан соң аллаһ осылардың арасынан төртеу нерекшелеп, оларды құрметті етті әрі олардың құрметтілігін ұлықтады және оларда жасалатын күнәларды басқа кезге қарағанда ауырлау әрі игі істерді де ұлырақ етті мұхаррам айында ораза ұстау қосымша сауапты амалдардың ең жақсыларынан әрі ол рамазаннан кейін ұсталатын оразалардың ең жақсысы хадисте пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уасалям парыз намаздарынан кейін қай намаздар ең абзал әрі рамазан айынан кейін қай ораза ең абзал деп сұрақ қойылғанда ол саллаллаху алейхи уассалам парыз намаздарынан кейінгі ең абзал намаз ол түннің ең қараңғы бөлігінде орындалатын намаз ал рамазаннан кейінгі ең жақсы ораза ол аллахтың айы мұхаррамдағы ораза деп жауап бергені айтылады